İsa dirildi. Мәсіх тірілді. Егер Иса Мәсіх қайтадан тірілмегенде, біздің айтып жүргеніміздің бәрі бос болады. Бәрі бекершілік еді. Біздің сеніміміздің берік негізі, бұзылмас, негізі фундаменті ол Иса Мәсіхті тірілген. Иса Мәсіх тірілгендіктен біз өмірімізді Құдайға бағыштап, өзімізді Мәсіхші атап жүрдік. Сондықтан бәрі жексен болсында жиналамыз. Сондықтан біз қауымның аптаның арасындағы жанжал қоңтарда жиналамыз. Себебі Иса тірілді. Иса тірі Құдай. Және ол жай ғана тірі Құдай емес, бүгінгі біздің уағыздың тақырыбында жазылғандай, ол Иса Мәсіх Құдайдың адамзатқа көрсеткен ең үлкен сүйіспеншілігі. Исадан асқан, одан артық түсетін Құдай сүйіспеншілігі жоқ. Себебі Құдай өзінің өмірін біз үшін құрбан етіп, айқыш ағашта жегіленіп азапталып өліп, үшінші күні қайтадан тірілді. Бүгін біз соны тойлап отырмыз, сол мерекені атап өтіп жатырмыз. Алайда құрметті бауырластар, бүгін біз осы римдіктерге арналған хат бойынша осы уағызымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің оқитын аяттарымыз римдіктерге арналған хат 8-ші тарау, 28-ші аяттан бастап 39-ші аяттың соңына дейін. Римдіктерге арналған хат 28-ден бастап 39 аятына дейін. Бәріміз бірге қазір осы аяттарды оқып шығайық. Тағы да мынаны білеміз. Барлық жағдайларда Құдай өзін сүйетіндердің игілігі үшін әрекет етеді. Себебі ол бізді өз мақсатына сай таңдап. Құдай алдын ала біледі біздерді өзінің ұлының үлгісіне ұқсасын. Осылайша ұлы көптеген бауырластардың арасында тұңғышы іспетті аса қадірлі болсын деп бұрыннан белгілеп қойған еді. Құдай кімдерді бұрыннан белгілеп қойса, соларды шақырып алды. Шақырып алғандарын ақтап та алды. Ақтап алғандарына ұлылықта сыйлады. Бұл жайында не дейсіз? Құдай жақтаса, бізге кім қарсы шыға алады? Ол өзінің жалғыз ұлын аямай, оны біз үшін өлімге қиды. Ендеше онымен бірге бізге қажетінің бәрін қалайша сыйламайды. Құдайдың таңдап алғандарына кім айып тағылады? Құдайдың өзі оларды ақтайды. Ендеше кім үкім шығара алады? Мәсіх Иса біз үшін өлді. Ол қайта тірілді де. Содан ол Құдайдың оң жағынан орын алып, бізді қолдауда. Мәсіхтің сүйіспеншілігінен бізді не айыра алады? Азап пен қысым ба? Қудалану ма? Құдалану мен аштық, жалаңаштық па? Әлде қауіп пен семсер ме? Забурда мына сөздер жазылған. Сен үшін жау бізді күнде жоюда. Сойылатын қой деп бізге қарауда. Ал осының бәрінде біз өзімізді шексіз сүйетін иеміздің арқасында ұлы жеңіске жетеміз. Мен мынаған нық сенемін. Өлім де, өмір де, періштелер де, жын-перілер де, бүгінгі күн де, болашақ та, табиғаттан тыс күштер де бізді Құдайдың сүйіспеншілігінен айыра алмайды. Рас, не үстіміздегі, не астымыздағы ешқандай күш те, тіпті жаратылыстың басқа ешбір нәрсесі де бізді Құдайдың иеміз Иса Мәсіх арқылы көрсетіп жүрген сүйіспеншілігінен айыра алмайды. Аумин. Бұл елші Паулдың Рим қаласындағы мәсіхшілерге жазған хатынан үзінді, 8-ші тарауынан. Осы біз оқып шыққан аяттар негізі мәсіхшілердің арасында кеңінен таралған, мәсіхшілер көп жақсы білетін, жаттап алатын аяттардың бірі, сол үзінділердің бірі. Осы аяттың ішінде, осы үзіндінің ішінде бірнеше аят бар. Ерекше аяттар. Бізге қатты ұнайтын аяттар. Мен сіздерге қазір мынадай бізде кішкентай интерактив болсын. Қалай ойлайсыздар, сіздердің ойларыңызша? Осы жердегі осы біз оқып шыққан аяттардың арасында қайсысы ең кеңінен таралған? Көп айтамыз. Әсіресе осы жайттарда мәсіхшілер жайы. Қай аят деп ойлайсыз? Бірнеше аят бар сондай. 38-39. Мен мынаған нық сенемін. Өлім де, өмір де, періштелер де, жын-перілер де, бүгінгі күн де, болашақта табиғаттан тыс күштер де бізді Құдайдың сүйіспеншілігінен айыра алмайды. Аумин. Мен бұл аяттан толығымен келісемін. Тағы қандай аят деп ойлайсыз? 31. Бұл жайында не дейміз? Құдай жақтаса бізге кім қарсы шыға алады? Тағы қандай аят? 35. Мәсіхтің сүйіспеншілігінен бізді не айыра алады? Азап па?
азап пен қысым ба, қудалану мен аштық, жалаңаштық па, әлде қауіп пен семсер ме? 28 болды, Айдарға рахмет. Себебі бүгін біздің қарастыратын негізгі бас баятымыз осы 28 болады. Орыс тілінде сөйтіп көп айтып жатады жаздар. Все, каблак бұл деп, жаңа орыс тілінде мәсіхшілер осы аятты көп жаттап айтып жүреді. 28-ші аятты қарайықшы. Осы жаңағы 39, 35 аяттар сияқты осы 28-ші аятта мәсіхшілердің арасында кеңінен тараған аят. Кеңінен тараған аят, оны көп жаттаймыз, футболкалар болып, баннерлерде тұрады, бәрімізге ұнайтын аят. Тағыдан мынаны білеміз. Барлық жағдайдан Құдай өзін сүйеттердің игілігі үшін әрекет етеді. Себебі ол бізді өз мақсатына сайын таңдап алды. Жігені білетін аят. Бұл аят менің өмірде әрдайым ортасы екен деп қалайтын аят. Мен ойлаймыншы, бәрі білетін құдіреті күшті Құдай, жоқтан барды жасаушы Құдай барлық жағдайда менің жағымда екен. Барлық жағдайда менің игілігім үшін, барлық жағдайда менің игілігім үшін әрекет етеді екен. Қандай керемет аят. Қандай жігер беретін аят. Сіз қиналып, шаршап, шалдығып, азапталып жүрген кезіңізде біреу сізге келіп айтса, мына жерде осы әлемнің иесі, осы әлемге әмір беруші, осы әлемнің жалғыз патшасы сенің игілігің үшін әрекет етеді. Бірақ кейде кейбіреуіміз үшін көп жағдайда шығар. Кейбіреуіміз үшін анда-санда шығар. Біздің өміріміз, немесе біздің өміріміздің кейбір үзіктері, кейбір кезеңдері бұл аятқа сай емес. Сондай жағдай болдыңыз ба басыңызда? Бұл аят менің өміріме сай емес. Бүгін, немесе осыдан 2 жыл бұрын бұл аят менің өміріме сай емес болады. Немесе осыдан 5 жыл бұрын, немесе алдың күні, немесе менің кішкентай кезімде мына аят менің өміріме мүлдем сай емес, менің өміріме ешқандай қатысы жоқ болатын. Мен соншалықты жалғыз болдым, қатты азапталдым, қиналдым. Қалай? Деген сұрақ туындамай ма? Мен мәсіхшімін, мен Құдайды жақсы көретін адаммын, Құдай мен үшін өзінің ұлын беріпті, бірақ маған жаңағы сосын мен қалаған нәрсені бермепті де біз кейде сөйтіп Құдайға шағымданамыз. Сіздің өміріңізде осындай жағдайлар болды ма? Әлде ол менің өмірімде ғана ма? Мемлекет бір-екі адамның өмірінде ғана ма? Қиын кездер, азапталған, шаршаған, зарыққан, және осындай кезде біздің осы адам баласына тән сұрақ, ол неге деген сұрақ? Неге? Неге Құдай сенің сөзіңде жазғандай, осы жағдайды менің игілігіме шығармай жатырсың деп сұрайтын кездер бола ма, болмай ма? Бола ма? Осы залда отырған 3 адамның өмірінде болады екен. Қалғандарыңыз қандай бақытсыздар, бұндай аят өміріңізде ешқашан болмайтын. Бірақ шынында, расында, өкінішке орай, осындай жағдай әрқайсымыздың өмірімізде кездеседі. Әрбір адамның өмірінде кездеседі. Мен мысалы кезде менің жаңағы әрбір уақыт айтамын, 4 балам бар еді. Менің кішкентай балаларымнан, қыздарымна егер мен телевизорды қоспай қойсам, олар үшін ол өте үлкен қайғы. Жерде жылайды, истерика, тура сол сияқты үлкен адамдардың арасында да кездеседі. Бір нәрсені өмір бойы қалай іздейді, бірақ соның қолын жеткізе алмайды, ала алмайды, таба алмайды. Сондықтан өстіп Құдайдың алдына келіп шағымданады. Неге деп? Енді біз осы аятты, осы жердегі аятты кішкене мұқият оқысақ, 3 нәрсе көреді екенбіз. Біріншісі, барлық жағдайларда Құдай өзін сүйетіндердің, яғни біздің бір нәрсе біздің игілігімізге шығу үшін бізге қойылатын бірінші талап біз Құдайды сүюіміз керек екен. Екіншісі, менің игілігім үшін. Және үшіншісі бар. Мен сіздерге оңай болсын деп мына жерде сарымен бояп қойғам. Ол бізді өз мақсатына сайын таңдап алды дейді.
Яғни барлық жағдайда менің игілігіме жағдайдың шығуы үшін ол 3 бөліктен тұрады екен. Біріншісі, мен Құдайды сүюім керек. Бұл біз үшін үлкен сұрақ. Мен Құдайды сүйемін бе? Мен Құдайды қалай сүйемін? Бірақ ең қызығы осы римдіктерге арналған хаттың 8-ші тарауында адам баласының Құдайды қалай сүю керегі туралы бір сөз айтылмаған. Керісінше Құдай адамзатты қалай сүйді, сол туралы жасаған. Дегенмен осы 28-ші аятта елші Паул өзінің ойын осыдан бастайды. Құдай өзін сүйетіндердің игілігі үшін әрекет етеді. Себебі, және оның басты бір себебі бар. Оның басты себебі ол бізді өз мақсатына сай таңдады. Яғни осы жерде бізге осындай сұрақ туындамай ма? Мен осыны айттым, Құдай өзін сүйетіндердің солардың игілігі үшін әрекет етеді. Және оның Құдайы осы адамға қойған бір мақсаты бар дедік. Сондықтан бізде мынандай осындай 3 сұрақ туындау керек. Бірінші сұрақ, мен Құдайды сүйемін бе? Мен сіздер үшін жауап бере алмаймын. Шындап келгенде мен өзім үшін де кейде жауап бере алмаймын бұл сұраққа. Мен Құдайды сүйемін бе, Құдайды сүймеймін бе? Сөзіңізді ойланып көріңіз, өміріңізді сағалап. Бір сәтке кідіріп, Құдайды сүю деген не? Оның анықтамасы қандай? Және мен Құдайды сүйемін бе деген сұрақ. Екіншісі, менің игілігім үшін деген не? Немесе біз бұл сұрақты басқалай қойсақ, менің игілігім не? Қай кезде мен бір нәрсені, бұл менің игілігім деп айта аламын? Қай уақытта? Қандай жағдайда? Не нәрсе іске асқан кезде, бұл менің игілігім үшін болды деп біз жариялаймыз. Ол да үлкен сұрақ. Және осы біздің 28-ші аяттағы сөздерге сай, оның мақсаты қандай? Менің өмірім үшін Құдайдың мақсаты қандай? Мен кішкентай көзімнен бастап осы қауымда өскен. Сол кезде біз көп жағдайда менің өмірім үшін Құдайдың мақсаты деп әртүрлі мақсаттарды айтатынбыз. Ол елші болу шығар, жаңағы бизнесмен болу шығар, немесе бір спортпен айналысу шығар. Менің өмірімнің осы басым көпшілігі мен сөйтіп ойлағым. Құдайдың менің өмірім үшін мақсаты менің жаңағы бір таэквондодан олимпиада чемпионы болу деп ойладым. Мен бірақ көріп тұрсыздар, таэквондодан олимпиаданың чемпионы болған. Енді менің өміріме деген Құдайдың мақсаты қандай? Деген осы 3 сұрақтан тұрады. Құдайдың әрдайым менің игілігім үшін әрекет ету үшін біз осы 3 сұрақтың жауабын табуымыз керек. Және осы сұрақтардың жауабы қай жерде жазылған білесіздер ме? Ол бір сондай жаңағы құпия кітапта жазылмаған. Оны бір пайғамбар немесе ерекше уағыздаушылар ғана білетін мақсат емес. 28-ші аятта жазылған Құдайдың мақсаты 29-ші аятта жазылған. Аятта біз мынаны оқимыз. Құдай алдын ала білетін біздерді өзінің ұлының үлгісіне ұқсасын. Міне Құдайдың біздің өмірімізге қойған мақсаты. Құдайдың біздің өмірімізге қойған ең басты мақсаты біздің олимпиада чемпионы болуымыз, бизнесмен болуымыз, уағыздаушы болуымыз емес екен. Елші болуымыз емес, тіпті қызметкер болуымыз да емес екен. Құдайдың біздің өмірімізге қойған ең басты, ең бірінші мақсаты біз оның ұлы сияқты болуымыз. Оның ұлы Иса Мәсіх сияқты болуымыз. Құдай алдын ала білетін біздерді өзінің ұлының үлгісіне ұқсасын. Не осы Құдайдың қойған бізге мақсаты? Енді осы жерде бұл мынандай орынды сұрақ туындау керек бізге. Оның ұлының үлгісі қандай? Иса Мәсіхтің үлгісі қандай? Иса Мәсіхтің бізге көрсеткен, орысша айтқанда бізге берген примері қандай? Біз бағана 28-ші аяттың сұрақтан бастадық. Құдай өзінің сүйетіндердің игілігі үшін әрекет етеді. Бірақ менің өмірім кейде, анда-санда, немесе басым көпшілігінде Құдайдың менің өмірімде жаңағы менің игілігіме әрекет етіп жатқан ұқсамайды. Неге? Себебі менің өмірімде қиындықтар мен азап бар. Сондықтан осындай Иса азап шегіп жатқанда қандай
бізге үлгі көрсетті. Осыны қарап шығайықшы. Біз бүгін айтты, біз Иса Мәсіхтің қайта тірілген күнін атап жатырмыз, соны мерекелеп отырмыз. Және Иса Мәсіх, Құдайдың ұлы Иса Мәсіх, ол да азап шекті. Ол да қатты қиналды. Ол да тіпті Құдай сен мен неге тастап кеттің деп айтқан кезеңі болған. Және Иса Мәсіхтің осы азаптан қалай өту керек екенінің ең басты үлгісі бізге көрсетілген. Ол айқыш ағашқа ілініп тұрған кезде болды. Иса айқыш ағашқа ілініп тұрған кездегі істегені, ол өзінің азаптаушыларын кешірді. Сонда Иса көктегі әкесіне сыйынып, әке оларды кешіре гөр, олар бесілдеп жатқандарын түсінбейді деді. Луқа жазған хабар 23 тарау 34 аят. Егер біреу сізді азаптап жатса, Иса Мәсіхті жаңағы олар ұрды, соқты, оны қорлады, оның бетіне түкірді, оны мазақ қылды. Ақыр аяғында оны айқыш ағашқа іліп қойған кезде Иса Мәсіхтің айтқан сөзі бар. Әке оларды кешіре гөр, Құдайға сыйынып жатыр. Біреу бізге жаңағы ұрып, соғып, қорлағанды ғой. Аздап дауысын көтеріп қалды ма? Дұрыс емес көзбен қарап қалды ма? Біз қалай жауап береміз? Исаның үлгісінің мүлдем ұқсамайтын тәрізде жауап береміз. Солай дейсіз бе, мынау немене қыл деп тұр? Мен өзім кіммін деп тұр? Сен кімсің соншама? Мен саған қайдан бәлем емеспін тегінде деп біз жауап береміз. Бірақ Исаның үлгісін қараңыз. Құдайдың бізге көрсеткен үлгісі. Келесін қараңыз. Иса азап шегіп жатқанда, азап шегуінің шарықтау шегі айқыш ағашқа ілініп тұр. Ол өзінің жақындарының қамын ойлады. Оны біз Жохан жазған хабар 19 тарау 26-27 аяттардан оқимыз. Иса шешесін және оның қасында тұрған өзі жақсы көретін шәкіртін көргенде шешесіне, апа, екі бал сіздің ұлыңыз деді. Содан кейін шәкіртіне, енді осы кісі сенің анаң деді. Сол сәттен бастап шәкірті Исаның шешесін қамқорлығына алды. Біз қатты қиналып жатқан кезде, біз қатты азапталып жүрген кезде біз ең бірінші орында кімді ойлаймыз? Біз өзімізді ойлаймыз, әрине. Біз өзімізді ойлаймыз, өте дұрыс айтасыз. Жауыңды кешіргенді қой, біз өзіміздің ең жақындарымызды ұмытып кетеміз. Тура қазір, тура осы қиналып тұрған кезінде менің осы проблемамды шешуім керек болды. Мен 99.9% сенімдімін, сіздің ешқайсыңыз айқыш ағаштай сияқты өліп тұрған жоқсыз. Басыңызда ондай жағдай болмағанын толығымен сенімдімін. Мүмкін біреуіңіз ілініп тұрған шығар, бірақ 99%-ке сенімдімін. Одан әлдеқайда оңай жағдай кезде, біздің азаптауымыз бұның оннан біріне жетпейтін кезде, біз тек өзімізді ғана ойлап кетеміз. Негізі былай дейді ғой, егер адам өзінің шын мәнінде қандай екенін көрсету үшін, оны сондай бір оған ыңғайлы емес, бір қиын жағдайға түсіру керек. Сол кезде ол өзінің растығын, шынайы бейнесін, нағыз мінезін көрсетеді. Сол кезде көбіміз өзімізді ойлап кетеміз. Бұл біздің көп жағдайда жеке бастың қамынан басқа көп нәрсені ойламайтынымыздың бір белгісі. Бірақ Иса айқыш ағашта ілініп тұрған кезде ол жауларын кешірді. Тура қазір азаптап жатқандарды кешірді. Әрине маған 15-20 жыл бұрын қиындық көрсеткен адамды бүгін кешіру оңай. 10 жыл бұрын біреу маған бір жаман сөз айтып қалса, соны жарайды мен бүгін кешіремін, қауым алдына шығып жылап, сөйтіп айту оңай. Бірақ тура қазір сен соғып, жаңағы қорлап жатқан кезде, Құдай сен бұлардың күнәларын кешіру көрді, біз үшін мүмкін емес нәрсе. Бірақ Исаның үлгісі осы. Жаңағы 28-29 аяттардың мазмұны осында. Құдайдың бізден қалайтыны біздің Иса сияқты болуымыз. Біздің мінезіміздің Исаның мінезіне ұқсау. Біздің мінезіміз бен Исаның мінезі, біздің мысалы мінезімізді Исаға жақындай түсуіміз. Күн сайын Иса сияқты бола түсуіміз. Құдайдың бізге қойған мақсаты. Иса тағының нәрсесі. Иса басқаларды жігерлендірді. Сіз қатты азапталып жатқан кезде. Жеке басының қамын ойлайтын адам көп жағдайда басқаларды жігерлендірмейді. Біз көп жағдайда басқаларды жігер алғымыз келеді. Ал Луқа жазған хабар 23 тарау 43 аятта Иса оған, саған шындығын айтамын, бүгін-ақ менімен бірге жұмақта боласың деді. Иса оны кімге айтты?
тура өзі сияқты азапты алып айқышқа керіліп тұрған жандағы адам керек. Ол да бір ерекше сурет негізі. Тура Иса сияқты Исаның жанында екі адам ілініп тұр айқышқа. Негізі ондай азапты Иса жалғыз көріп жатқан жоқ. Біреу Исаны қарғап сілеп, елдің бәрін құтқарып болсаң, өзіңді де бізді де құтқар дейді. Ана өліп бара жатыр, қазір не? Өліп аузында тұрып, ана жанында тұрған адамға айтып тұрған сөз, Исаға айтып тұрған сөз. Ал Иса, ол да өлгелі тұр. Ол да өледі қазір. Ол да жердегі өмірінің тамам болатын кезі жақындап қалды. Бірақ Иса жанында тұрған адамға жігер береді. Саған шындығын айтамын. Бүгін менімен бірге жұмақта боласың дейді. Тура сонымен қатар Исаның жанында тағы бір адам ілініп тұрған. Иса сол адамға жауап қатып тұр ғой. Өтіп бара жатқан кезінде де, қатты азапталып тұрған кезінде де Құдайдың кім екенін мойындау. Исаның кім екенін мойындау. Бұл бізге қойылатын сұрақ. Біз бағана айттық, Құдай, сенің сөзіңде әрдайым менің игілігім үшін әрекет етемін дегенсің. Бірақ кейде менің өмірімде сен менің игілігім үшін әрекет етпейді екенсің деп біз Құдайға шағым айтамыз. Иса соңына дейін Құдайға сенім артты. Бұл да Исаның айқышқа аяп тұрған кезінде болды. Лука жазған хабар 23 тарау 46 аятты біз оқимыз. Иса қатты дауыспен айқайлап, әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын деді. Біздің басымызға қиын жағдай түскен кезде, нас кішілер ретінде. Біз аздап қинала бастаған кезде, біз бірінші өзіміздің қамымызды ойлап кетеміз, өз басымызды ойлап кетеміз. Одан кейінгі қадам, немесе сол адамның жаңағы жауап беретін, немесе істейтін айтатын сөздерінің бірі Құдай бар ма жоқ па деп Құдайдан бас тартып кетеміз. Құдайдың тек сүйіспеншілігін ғана емес, маған деген көрсетеді. Тек Құдай барсың ба жоқсың ба деп кетеміз. Ал Иса айқыш ағашына ілініп тұрып, соңына дейін, соңғы деміне дейін ол Құдайға сенді. Құдайға сенім артты. Бұл Исаның бізге көрсеткен үлгісі. Және Құдайдың біздің қалайтын осы, біздің Иса сияқты болуымыз. Соңғысы Иса қызметін соңына дейін жеткізді. Егер сіздер қауымы бұрыннан келген адам болсаңыздар, біздің кейбір адамдарды көрген шығарсыздар. Мынандай грекше сөз жазылады, тетелестай. Ол деген орындалды дегенді білдіреді. Целео деген жаңағы мақсат дегенді білдіреді. Жаңағы тетелестай дегеніміз. Осы өтірік айтпасам, гректің грамматикасына сай перфект, жаңағы ол орындалды. Іс бітті. Мақсатына жеттім дегенді білдіреді. Біз қатты қиналған кезде, бәрі құрсыншы, қолымызды бір сілтеп, қызметтен кетіп қалуды, немесе сенен бастап кетуді, соны бір жаңағы нұсқа ретінде, бір вариант ретінде қарастыра бастаймыз. Бірақ сол істеген жоқ. Ол өзінің мойындалған, міндеттелген қызметті соңына дейін апарды. Айқыш ағашына керіліп тұрған кезінде де, қатты қиналып жатқан кезінде де, ол Құдайдың оған міндеттегенінен бір сәтке де бас тартып кеткен жоқ. Иса қиналмай тұрған кезде, азапталмай тұрған кезде, ешкім оны қорламай тұрған кезде, ол Құдай патшалығына жақындап қалды деп уағыз айтты. Өзіңді қалай түйсең көршіңді де солай сүй деп уағыз айтты. Осылай адамдардың арасында үлкен насихат жүргізді, осылай тәлім берді. Сүйіспеншілік туралы. Бірақ басына қатты қиындық жағдай түскен кезде, ол жүгіріп кеткен жоқ. Біз көп жағдайда көреміз ғой, уағыздаушыларды, бақылаушыларды, жаңағы елшілерді, миссионерлерді, немесе қауымда бір жақсы бір бауырласы басына қатты қиын жағдай түскен кезде, немесе орташа бір қиындық түскен кезде бірден Құдайдан бас тартып кетеді. Қазір маңайыңызға қараңыз, 10 жыл бұрын сеніші болып жүрген адам бүгін сеніш емес. Неге? Басына қиындық деді, ой, Құдай бар екен десе, маған көмектесіп дейді екен ғой деп Құдайдан бас тартып кетті. Бірақ Құдайдың бізге көрсеткен үлгісі, өзінің жалғыз ұлы Иса Мәсіхпен көрсеткен үлгісі мүлдем бөлек екен. Ол соңына дейін қызмет соңына жеткізді. Біз бұны Жохан жазған хабар 19 тарау 30 аят оқимыз. Иса сірке суын сорғаннан кейін енді түгел орындалды. Бізде қазақ тілінде 3 сөзбен жазылған, грек тілінде 1 сөзбен жазылған. Тетелестай. Енді кейде біз былайынан айтуымыз мүмкін. Енді ол Иса.
Сондықтан біз кейде өзімізді жаңағы ана қиындыққа бола өзгеріп кетуімізді кейде ақтағымыз келеді. Соның арасында тіпті сол туралы кинолар да бар. Мен білмеймін қаншалығыңыз көрдіңіздер, мынаның кім екенін кім біледі? Мына жігіттің. Джокер. Иә, бұл Джокер. Бұл жаңағы Бэтмен туралы кино. Жаңағы Кристиан Бейл актердің аты. Мына актердің аты Хит Леджер. Осы Джокер кинода қалай келеді? Жаңағы Готэм деген қала, үлкен қала, ойдан шығарылған қала. Америка құрама штаттарында Готэм деген шын мәнінде қала жоқ. Ойдан шығарылған қала. Сол қалада қылмыс қатты жайлап кетеді. Қылмыскерлер өте көп. Сосын соның арасында жаңағы бір герой пайда болады. Бэтмен. Қалада қылмыскерлердің бәрін құртады, жояды. Соның арасында қылмыскерлердің қылмыскері. Барып тұрған жауыз, қамшы, алгеспе пайда болады. Джокер. Түрі мынандай. Джокердің жанында ең сұмырай, сұмдық деген жауыз жаңағы қылмыскер, наркобарон бұның жанында ойламай қалады. Түк емес. Мынау барып тұрған осы қылмыстық өмірдің, қылмыстық әлемнің генийі. Қылмыстың Эйнштейні деп айтса да болады сол қаладағы. Бұл орта жаңа бүкіл қылмыскерлердің барлық ақшаларын жиып алып өртеп жібереді. Бұның мақсаты біреу. Жаңа ақша жинау емес. Көп қылмыскерлер сол үшін істейді, біреуді жаңағы тонайды, қарақшыларды істейді. Тонайды, ұрлайды, алдайды, әртүрлі махинациялар табып оның бәрінің артында ақша жатыр. Егер сондай адамға мысалы көп ақша берсең, мүмкін ол ұрлағанын тонағанын тоқтатады шығар. А Джокер ондай емес, Джокер бөлем. Джокерге ақша керек жоқ дейді. Сондықтан ол бүкіл жаңағы қылмыскерлердің ақшасын өтіп жүреді. Джокер бөледі. Джокер айтады, маған жай осы адамдарды ұрлаған, тонаған, олар азаптау маған ұнайды. Және бұл Джокер әрбір адамды өлтіретін алдында, әрбір адамды от үйге аттандырар алдында, әрбір адамды бауыздайтын алдында мынандай бір өзінің өмірінің жаңағы хикаяны айтады. Мына бетін қарасаңыздар Джокерді езу кесілген, тігілген. Және ол әрбір адамға әртүрлі история айтады, әртүрлі оқиға айтады. Біреуіне келіп айтады, сен білесің бе мынау неге тірілгенін? Жоқ, тірілген қоқып тұр, қазір біледі ана Джокердің оны бауыздайды. Менің кішкентай кезімде менің әкем арақ ішеді, алқышы болатын. Және ол жайған алқышы сол еще жынды болады. Мамамды соғатын, менің қарындастарымды соғатын, мені де соғатын. Сондай жауыз адам болады менің әкем. Сол бір күні үйге келді дейді. Таң ұстап тұрғаннан кейін маған қарады, ей, сен мен күлмей отырсың. Деді, мен беті өзімді екі жағын кесті, соған қолданысың. Джокердің айтып тұрғаны не? Менің өмірімде сондай қатты қиын жағдай болғандықтан мен осындай жауыз болып кеттім. Оның айтып тұрғаны. Келесі адам ұстап алған кезде, келесі бір адам сөйтіп өлтірейін деп қылқындырып тұрған кезде Джокер айтады, сен білесің бе мынау неге пайда болады? Енді ол келесі өзінің құрбанында басқа әңгіме айтады. Менің кішкентай кезімде менің әкем кесіп тастаған дегенде емес, басқа история айтады. Ол дейді, мен өте сүйіп жақсы көретін әйел болған. Бірақ әйелім әрдайым маған қарап, сен өмірі неғып осы түнеріп жүресің? Сен неғып өмірі өстіп бір нәрсеге ренжіп жүресің деп маған сөйтіп айтамын дейді. Сондықтан дейді, мен өзімді бүйтіп езу тартып, жымитып күлдіре алмағандықтан дейді, мен өзімді кесіп қойдым дейді. Мен әйелім мынау дейді. Бұның айтып тұрған сол ғой. Бұл айтады, менің осындай жауыз болып кетуімнің себебі ұзын сөздің қысқасы. Иә, менің өмірімде өте қатты бір қиын жағдай болды. Менің өмірімде үлкен бір азап болды. Мен көтере алмайтын бір дух болды. Сондықтан мен осындай жауыз болып кеттім деп Джокер өзі ақтайды. Осы кинода тағы бір кейіпкер бар. Бұл Джокердің өміріндегі оқиға. Бұл Джокердің өміріндегі хикаясы. Тура осы кинода тағы келесі бір кейіпкер бар. Осы қаланың бас прокуроры Харви Дент. Харви Дент шығады. Біз Джокерді ұстауымыз керек, Джокерді құртуымыз керек, Бэтмен екеуміз бірігуіміз керек. Джокердің соңына түсуіміз керек. Оның қарасын батыруымыз керек, оның көзін құртуымыз керек. Харви Дент шығады. Және Харви Денттің соның өзінің ғашық болып жүрген, үйлене жаздап жүрген, міне аламын деп жүрген, айыпталып қойған бір
жаңағы не деп айтады қазақша, атастырып қойған я бір қызы болады. Соны мына Джокер өлтіріп тастайды. Джокер жазып жүрген кезде Харви Дент айтады, мен де жауызмын енді. Дейді, Харви Денттің өзі осы Джокердің соңынан түсіп, соны ұстамақ болып, иә, жаңағы соны түрмеге жаппақ болып жүрген Харви Денттің қаланың бас прокурорының өзі киноның соңына таман Джокер сияқты қылмыскер болып кетеді. Ол айтады, көрермен оны көреді, Джокер оның кішкентай кезінде ересек кезінде әйтеуір біз білмейміз деген. Әйтеуір оның өмірінде бір үлкен қиын жағдай болды, сондықтан ол осындай жауыз. Ал Харви Дентті, жаңа осы Кристофер Нолан, осы киноның режиссері, бізге көрсетеді, тура қазір көрдіңдер ме, мынандай қиын жағдай, адам көтере алмайтын азап, адамның табиғатын қалай өзгертіп жібереді деп бізге осындай суретті бейнелейді. Харви Дент те осындай беті кислотаға жаңағы құлап күйіп кеткен ғой, бұл да жаңағы жауызға айналып кетеді. Енді тура осы кинодағы сияқты болмаса да, енді кино деген ол әрдайым салыстырмалы нәрсе ғой, ол жаңағы иллюстрация, ол басталған не былайша айтқанда. Біз кейде сөйтіп ойлаймыз. Ол Иса азапталады. Исаға ондайды төзе алады. Бірақ біз адам баласы ондайға төзе алмаймыз. Бірақ келі кітапта осындай нәрсеге жауап бар екен. Құдай бізге күш береді. Еврейлерге арналған хат 11-ші тарау 33-ші аяттан бастап 39-ші аяттың соңына дейін мынандай сөздер жазылған. Қараңыз. Ал қиналып өлтірілген басқалар да болды. Олар сатқындық пен бостандық алудан бас тартып, өздерінің әлдеқайда жақсы өмірге қайта тірелулерін көздеді. Өзге кейбіреулер мазаққа ұшырап, соққыға жығылып, шынжырмен құрсауланып, түрмеге жабылды. Біреулері таспен атылып, арамен кесіліп, семсермен шауып өлтірілді. Басқалары қой ешкінің терісін жамылып, жоқшылық көріп, азапталып жәбірленді. Күнәһар дүние сондай ержүрек адамдарға лайықсыз еді. Олар айдалада, таулы тасты жерлерді қаңғып жүріп, үңгірлер мен апандарда жасырынып өмір сүрді. Бұлардың барлығы сенімдерінің арқасында Тәңір иенің ризашылығына ие болды. Еврейлерге арналған хат 11-ші тарауды не туралы айтады? Еврейлерге арналған хат 11-ші тараудың басынан бастап, осы аяттарға дейін, осы хаттың авторы сенімнің батырлары туралы жазады. Мұса туралы жазады, Ыбырайым туралы, Ысқақ, Жақып, осы адамдар туралы жазады, Дәуіт патша туралы жазады. Және көп жағдайда осы адамдардың жауап береді былай, енді олардың өмірі арасында қиын жағдай болды, бірақ негізінен жаман болған жоқ. Мысалы, Ыбырайым сол кездің жаңағы меркасы дейді ғой, сол өзінің заманында ол Ыбырайым кішігірім олигарх адам болған. Жаңағы оның Ысқақ та, Жақып та аса кедей емес адамдар болады. Дәуіт ол мүлдем патша болған. Мұса ол бүкіл елді жаңағы құлдықтан алып шыққан, сарайда, перғауынның сарайында өскен өмірді шалқып өткен адамдар. Әрине оларға жаңағы сенуші болу, Құдайға сену оңай болған. Бірақ осы еврейлерге арналған хаттың авторы басқа да адамдарды көрсетеді. Жаңағы жабылған, өмір бойы азапталған, өмір бойы жоқшылықта жүрген адамдардың да ұтып алғаны, жеңіп алғаны, олардың өміріндегі ең басты байлығы Құдайға деген сенімдері. Сондықтан Құдай дейді, осындай адамдарға күш береді. Және бұның бәрін айтып жатқан себебі біздің Иса Мәсихке ұқсауымыз. Біз жаңа Ыбырайым сияқты, сол кездегі кішігірім олигарх болсақ та, немесе осы жерде жазылғанда адамдар сияқты қатты қиналып, шаршап, шалпығып, кедей өмір сүріп жатсақ та, біз бәрібір Иса Мәсихтің мінезін көрсетуіміз керек. Біз бәрібір Иса Мәсихтің үлгісіне ұқсауымыз керек. Ал осы жерде енді Исаның азап шеккен себебі, Иса не үшін азап шекті? Иса не үшін осынша басынан қиындық өткізді? 32-ші аятта былай дейді, осы римдіктерге арналған хат 8-ші тарауда. Ол өзінің жалғыз ұлын аямай, оны біз үшін өлімге қиды. Ендеше онымен бірге бізге қажетінің бәрін қалайша сыйламайды. Құдайдың таңдап алғандарына кім айып тағылады? Құдайдың өзі оларды ақтайды. Ендеше кім үкім шығара алады? Мәсіх Иса біз үшін өлді. Ол қайта тірілді де, содан ол Құдайдың оң жағында орын алып,
бізді қолдауда. Енді біз бағанағы 3 сұраққа қайтадан оралайықшы. Мен Құдайды сүйемін бе? Менің игілігім үшін деген не? Оның мақсаты қандай? Мен Құдайды сүйемін бе, сүймеймін бе? Бұл сұраққа әрқайсыңыз өзіңіз жауап бересіз. Бірақ менің игілігім үшін дегеніміз біздің түсінгеніміз, біздің Иса Мәсіхке ұқсауымыз. Құдайдың бізге қойған мақсаты біздің Иса Мәсіхке ұқсауымыз, біздің Иса Мәсіх сияқты болуымыз. Ал ең маңыздысы, ең бастысы, Құдайдың жаңағы Иса Мәсіхті біздің өміріміз үшін құрбандыққа берген себебі, Құдай сізді сүйеді. Құдай сізді сүйеді. Сондықтан ол осыншама жаңағы үлкен неге барды? Құрбандыққа барды. Сондықтан біздің сұрағымыз былай болу керек. Осы елші Паулдың хатындағы, 8-ші тараудағы 35-ші аяттан бастап 37-ші аятқа дейінгі сұрақтар болу керек. Менің игілігім үшін деген не, менің мақсатым деген не үшін емес, біздің сұрақтар былай болу керек. Мәсіхтің сүйіспеншілігінен бізден енді не айыра алады? Азап пен қысым ба, қудалану мен аштық, жалаңаштық па, әлде қауіп пен семсер ме? Забурда мына сөздер жазылған: сен үшін жауып бізді күнде жоюда, сойылатын қой деп бізге қарауда. Ал осының бәрінде біз өзімізді шексіз сүйетін иеміздің арқасында ұлы жеңіске жетеміз. Сіздің ұлы жеңісіңіз Иса Мәсіх сияқты болуыңыз. Сіз Иса Мәсіх сияқты болған кезде бұл сіз үшін жеңіс. Ал мына жерде қойылған сұрақтар, Мәсіхтің сүйіспеншілігінен бізде не айыра алады деген сұрақ. Ол ашық сұрақ емес, ол риторикалық сұрақ. Яғни бұл жауапты қажет етпейтін сұрақ. Бұл сұрақ емес, бұл жариялау. Себебі біз әр мәсіхшінің жауабы, бұның осы аяттардың риторикалық сұрақ екенін біз 38-ші аяттан көреміз. Әр мәсіхшінің жауабы елші Паулдың сөздерінен: мен мынаған нық сенемін, өлім де, өмір де, періштелер де, жын перілер де, бүгінгі күн де, болашақта табиғаттан тыс күштер де бізді Құдайдың сүйіспеншілігінен айыра алмайды. Рас, не үстіміздегі, не астымыздағы ешқандай күш те, тіпті жаратылыстың басқа ешбір нәрсесі де біздің Құдайдың иеміз Иса Мәсіх арқылы көрсетіп жүрген сүйіспеншілігінен айыра алмайды. Яғни біздің 28-ші аятқа қоятын уәжіміз, менің өмірім кейде Құдайдың шын мәнінде менің сүйетініне ұқсамайды, немесе Құдайдың менің игілігім үшін әрекет етуіне ұқсамайды деген сұрағымыз осылай өзгеру керек. Себебі біз үшін, біздің өміріміз үшін Құдайдың ең басты игілігі, оның біз үшін қойған ең үлкен мақсаты біздің Иса Мәсіх сияқты болуымыз. Біздің Иса Мәсіх сияқты болуымыз. Жаңағы біздің жұмыстар жоғарылауымыз, көп ақша табуымыз, сауығып кетуіміз, оның бәрі қосымша. Ол болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Бірақ біздің ең басты мұқтаждығымыз, біздің ең басты мақсатымыз, өміріміздің мәні, мағынасы, біздің өміріміздің жалпы мазмұны ол Иса Мәсіх сияқты болу. Егер біздің өміріміз Иса Мәсіхтің өмірі сияқты болмаса, біздің мінез-құлқымыз Иса Мәсіхтің өмірі сияқты болмаса, онда біздің өміріміз жаңағы мазмұнсыз, мәнсіз, мағынасыз, бос, бекерші.